1979 года. Во-первых, от нашего класса разрешите всех поздравить с праздником трудящихся 1 мая. И второе, это давняя традиция нашей школы Захаровской средней. Это встреча выпускников. А почему мы сегодня здесь собрались в честь этого праздника нашего? Я от нашего класса хочу поблагодарить руководство и коллектив нашей средней школы, что они поддерживают эту прекрасную традицию. Дай Бог вам крепкого здоровья, чтобы растить своих детей и внуков и отдыхать. А выпускникам 45 и ниже, кто еще работает, творческих успехов, достигайте больших высот. Я хочу, чтобы вот наш коллектив средней школы Захаровской всегда выпускали достойных учеников, которые на территории нашего Казахстана, и не только, и за пределами ее, достигали больших высот и прославляли нашу среднюю Захаровскую школу. Гульсум Ханзахна, Абипакам Мукатович, Артей Абилович, Бажан Ахметович, Алтын Жайбаевич, Иван Феоктистович, Светлана Игнатьевна и многие-многие другие. Многих уже сейчас с нами нет. Вот. Мы их вспоминаем только хорошей памятью. Два коротких и один длинный. Ура! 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 Хулиган болатынбыз біз. Сағынбай табысташ гүлімізді. Құттықтаймыз сізді. Енді айналығы орамал болмай мектепке. Енді мына жерде дастарханды жайып, осы жерде қарсы алып, өзі естіп жатырмыз. Біз мұны 89 бітірген кезде, Аллаға шүкір, 44 адам чаттан, оның ішінде 10 күн өліп кеткен класстастарымыз бар. Соның жолдастары келіп отыр мұнда, жұбайлары келіп отыр. Алла разы болсын, мұны сол кісілердің атынан бүкіл. Біздің ауылымыз өте жақсы ауыл балалар. Мен осыдан көшіп кеткенде 4 айдың ішінде өте жүдедім. Сонда Телман айтты, немені ауыл деп сахнасын отырасың? Не көрдің сен ауылдан деп? Мен айттым, мен ана мектепке барып келген ізімді сағындым. Көшеден өтіп бара жатқан сәлематқа деген балаларымды сағындым. Сен қалай ойлайсың? Бүкіл балалар менің қолымнан шықты ғой. Жақсы болсын, жаман болсын. Мен сол мектепте істедім ғой. Мен мыңдаған
қайда кетеді сұрайтын болса. Сонда әй сен сағынатындай екенсің, барлығы сені іздейді екен деді. Айналайын балапандарым, сол сағынған жүректерімнен айналдым. Бәріңе рахмет. Бәріңе менің жасымды берсін, авторитетімді берсін. Анада Құралыққа таныстырып жатыр. Это заслуженный учитель Қазақстана деп, соны өзіне тұрады балалар. Мен еңбегіммен алдым. Мектеп осы Сәйдік Қазанов атындағы мектептің атын беру үшін қанша табалдырық тоздырдық. Ол уақыттағы әлі дүрілдеп тұрған уақыт қой Совет одағының. Сондықтан бергісі келмей, анау да былай тартып, мен сол академияға дейін, Верховный неге дейін бардым Алматыға. Оған анау Аркоевтердің үйінде жаттым Алматыға барып. Сондықтан еңбектерім жансын бәріңізді. Жақсы жұмыс істеңдер, еңбек етсеңдер еңбектерім қайткен күнде де бағаланады екен. Ал бәрінің да дейіндерім сау болсын, өмір жастарың ұзақ болсын. Әдісі менің жасымды берсін. Бастарың қосып келгендерімді, сендерді көргендерімді, кейбіреулер біреуін танимын, кейбіреулер фамилиясымен айттым. Біреуін фамилиясымен Акылбеков, түрінде тұр. Анау отыр Ерман, мына түрінде тұр. Бәрі молодцы, бәрі келіп бетіне сүйіп рахмет. Әбілқайым қыз сөйлеу айтпайды ғой. Бұл физрук. Мен елуге келгенімде қандай өлең айтты дейсің. Мен риза болдым сондай. Мен елуге келгенде Әбілқайым қыз маған өлең айтты. Сендеріңіз сау болсын, міне бүгін кабинет аштық, бәріне куә болдық. Бүгін әрқашан осы мектепте кездесіп, жақсылық болсын мектебімізде. Мына ортамыздағы үлкен кісілеріміз аман болсын. Әрқашан бұл кісілерге қажымас қайрат, таусылмас дуа, немеремен шөбелердің ортасында жүре берсін. 40 жылдай қызмет жасадық. Жүлделі орынды алып, анау ауданнан 12-14 бала мен басы болып жаяу шыққанбыз ауданнан. Сол таңғы 4-те ауылға жеттік. Міне куәгер, міне Ерлан отыр, оқушым. Ол қасымда жүрді, екеуміз алда қалған балалар екі бар. Сол ауылға келіп таң атпай, енді өтті ғой финалға. Таң атпай бару керек тағы да. Жаңағы ұйқысы қанар қанбай, жаңа тұрғызбап балалар қайтадан кетті. Сонда біздің балалар облысқа өтіп, жаңағы республикаға өтті балалар. Сонда анау Қарқаралыға бар. Сонда. Яғни беккенің мақсып алған болды. Қанша оның басқаларда да шықтың алынады. Біздің ауылдан көп сондай күрескерлер шықты ғой. Осы ауыл аты қайда болсын танымал болды. Ешуірендегі қай жерде барса мынау біздің шаһардың жақсы сөздер айтылып жатыр. Сол сөздердің бәріне тілектерге қосыламын. Мұғалімдерімізді, ұстаздарымызды қадірлеп келіп отырғандарыңызға рахмет. Барлықтарыңызға тек жақсылық тілеймін. Особенно я хотела приветствовать выпускников, которые закончили 50 лет тому назад. И уже первая пятилетка моя. Еще раз хочу сказать всем, доживите все, чтобы все мы встретились в 50, как и вы. Здоровья всем!